Ақпарат және коммуникациялар министр Дәурен Абаев бүгін үкімет отырысы аяқталған соң Қазақстан аумағында шетелдік телеарналардың жабылатыны туралы ақпаратқа байланысты түсініктеме берді. Министрдің айтуынша, мұндағы бас жаңалық 88 шетелдік арнаның жабылатын емес, Қазақстан аумағында шетелдік 219 телеарнаның өкілдігі ашылғандығы. Яғни Қазақстан аумағында хабар таратып келген шетелдік телеарналар алғаш рет Қазақстан заңына бағынып, өз өкілдіктерін ашып, ақпарат тарату жұмыстарын еліміздің заңнамасына сай жүргізуге міндеттелді. Тәуелсіз Қазақстан тарихының 25 жылында шетелдік арналарға мұндай талап алғаш рет қойылып отыр. Келешекте олар қандай да бір құқық бұзушылыққа жол берсе, құзырлы органдар оларға заң талаптарына сай талап қоя алады. Бұл ақпараттық қауіпсіздік саласында атқарылған үлкен жұмыс, енді Қазақстан өзінің ақпараттық кеңістігін өзі бақылап қорғай алады деген сөз. Шетелдің телеарналары Қазақстанда мүлде болған жоқ. Адамдары да болған жоқ. Олар тек бізге көрсетті, а біздің талаптарымызға, біздің келіссөздерімізге қатысқан да жоқ. Сондықтан да бұлар телеканалдың өкілдері біздің елімізде ашылып, біз солармен тығыз жұмыс істеуді бастаймыз.